Мен Қалибаев Орал Тұрсынбайқызы. Інім Қалибаев Ерік Тұрсынбаевич 1987 жылғы. Мен ананымды негізінде өз аяғыммен барып, бұл 4-5 күндері бейбіт шеруге қатысқаны рас. O жерде енді бірақ қатысқанда бұл өзінің шаруаларымен o жерде 4-ті күні негізінде досының үйінен қайтып келіпқанда площадьта көп адам жүргенін көреді де жол жабық адамдар жүретін жолға кедергі жасап сөйткенде досының машинасынан түсіп сен үйіне қайта бер мен o жерден үйге қайтам дейді біз інім екеміз Абая көшесіндегі 254 ада жалдамалы пәтерде тұрамыз біздің үйіміз площадьқа жақын сондықтан ол досын қайтарып жібереді адамдардың көбі жолға кедергі болғаннан кейін інім өзі бетімен үйге қайтып бара жатады. Сол кезде бұл 4-ті күні жаңағыдай кетіп барған жерде бұларды ровыды да бір топ адамдар жаңағы полиция қызметкерлері ұстап алып ровыды неге қамайды УВД-ға қамайды. УВД-ға қамағанда бұл жерде 80 адамдай қамалады. Соның ішінде мен інім де бар. Содан сол жерде інімді біздің сол 80 адам шығарсын деп әкімге бәрі талап етеді. Талап еткенде әкім Бозымбаев адамдарға боқтайды, балағат сөз айтады. Адамдар ашу ұзаға керіліп, олар жаңағы УВД-ның алдына барады. Талап етемін шығарыңыздар деген. Содан әйтер айтып жүргенде сағат 12-ке таман бұлар түнгі 12-де әрен шығарып босатады. Содан бұл енді қайта келе жатқанда бір топ адаммен өздері кетіп артқанда бұлар полициялар қайтадан қолайды. Сонда мен інім өзі спортсмен темекі шекпейді арақ ішпейді қашып 2 метрлік қашадан секіріп біреудің үйіне кіріп даласында тұрған туалетте 2 сағат тығылып тұрады. 2 сағаттан астам уақыт тығылады сөйтіп байтыр таңға әрен дегенде үйге жетеді. Үйге жеткеннен кейін інім сағат ертеңде 5 күн 9-ға дейін үйде демалып алып ұйқысын ұйықтайды да сосын маған айтады Орал мен бүгін барып досым бүгін 5 күн жұмыс күн ғой мені жастар сарайындағы сол жерде досым бастық еді сол жұмысқа кіргізем деген соған барып жұмысқа жолығам деп кетіп артқанда өзімен өзі кетіп площадьта кеткенде ол жерде уже жаңағы қазақтың қарапайым адамдар жиналып кеткен екен сонда полициялар бұларға қарсы тас лақтырып бұларға қарсы жаңағы нелерді газовый баллондарды лақтырып уже полиция өздері провоцировать етеді. Әйтпесе ол площадьта қайдағы тас? Бәрі кәдімгідей қап-қара киініп алып қара маска тағып алған сол жерде сол бейбіт шеруді жаңағыдай қалталарына тас салып алып өздерінің сол адамдары ғой солар қалтасынан алып площадьта тастап жүрген. Соның бәрін өздері ұйымдастырып алып, қазір қарапайым қазақтың еліне жауып отыр. Қарапайым қазақтың елі жігіттері елін жерін қорғайтын азаматтар. Олар ешқандай террорист емес. Террорист емес олардың сонда қазақтың жігіттерінің жаны сонда темір қымбат болғаны ба сонда бұл өкіметке? Темір үшін қанша адамды азаптап қаз қинап мысалы мен інім де бар оның ішінде содан ініме айтамын ей сені полициялар іздеп жатыр екен қарабұлақта место жительства тұрғандықтан сол жердің қызметкерлері іздеп жатыр деген кейін оныншы күні аяғымен өз аяғымен барып тұрып сол жердің УВД-сына кірген кезде олар жаңағы сөзбен қарсы алады сен үйіңмен қоштасып келдің ба деген ол не деген сұмдық ол сол кезде өз аяғымен барып тұрып сол жерде оңбай өлімші болып таяқ жейді ол жерде жаңа дубинкамен ұрғанда екі несінен ұрады басынан ұрады кейін мына біреу өкпе жақтан ұрған аямаған а мен інімнің өкпесіне су жиналды екі бүйректен ұрғаннан қатты екі бүйрегінің ішінде гематома басынан ұрғаннан мен інім өз спортсмен мықты жігітті қазір есін ауыстырып қойды ол не деген сұмдық қазір инвалид жасады ғой мен сап сау ел жерін қорғайтын азаматты ал енді қазір содан оныншы сол жерде таяқ жеп бұл сағат 7-де ісі областной ДВД-ға кетеді областной ДВД-да бұны бұл мынау не мойындамаған ба бұны апарыңдар подвалға деп парк жақтағы подвалда бұны тағы қинап соғады
Bunu soğukkanda ayamadı. O yerde jü elektroşokpen soğukkan. Janağı tabanına iğne tıkkan. Abden kıynap önümde. Sen müna terezeden şıkıp ketsi depti ana. Bu vortoçkadan. Men seni ata salayın depti. O yerde endi janın kıynalğanın kiyin ne istemedim aytkandarın bärine janağıday izdивация etip. Давай 500 рез приседание жаса деп. 500 рез ұрып бұрып соғып соғып адамды өлім шығығаннан кейін 500 рез приседание жасатады. Содан не сен таяқ жеп отсаң да мықты екесің деп. Енді ол деген адамның мұндай жауыздық қой. Бұл деген сол бір фашист кезінде де ондай нәрсе болмаған ғой. Мынау деген адамды сонша қинап жаны. Ал енді содан мысалы мен сағат шырылдап жүріп 13-ші күні сағат 10-да бұны шығарып алдым сөз жерден. Жылап жүріп сөз жерде тұра шыны керек мен жаным жайтаппай кетті ол жерін аман шықпайтынын сездім інімнің. Інім үйге келгенде орал мені мыналар сындырды ғой деді. Сындырды мыналар мені деді. Мені қаны мен ойладым мен аман шықпаймын деп әр ұрған сайын өз бес уақыт намазда аузында Алласы бар бала мен ұрған сайын Алла көмектес Алла көмектес дедім дейді. Біреу жүгіріп кеп қолына наручникпен жүрек тұстан тепті дейді. Тепкенде өзің жүрек соғысының несі азды не өз баланың жүрек соғысы төмен. Сонда айтады анау кішкене қалды ғой дейді анау мен жүрегімді чүтін еткенде мен сол жерде сразу кетемін асмірт дейді да. Сол кезде енді анау баланың айтады да мен өліммен өмірдің арасын көріп келдім орал деді. Орал өліммен өмірдің несін не көрдім қиналғаным соншалықты дейді. Ана жерде біз ғана емес кәмелетке толмаған 15-16 жаста балалар шырылдап атыр дейді. Ағатайлап 50 жастағы 60 жастағы ағаларға дейін қызыл жоса қан болып ана жерде оларды да аямай шырылдады ұрып атыр дейді. Әкесінен жасты адамдарды ұрып атқан ол жерде өліп те кетті адамдар дейді. Көзбен көрдік соның бәрін дейді. Бұл енді қандай сондай қанішер болу керек бұндай адамдар сондай сөйтіп адамды сондай қинаған қандай қанішер адамдар әке шешелері жоқ па ата аналары олар ата анадан тумаған адамдар ма сонда мысалы 20-сы күні бұны үйден алдап алып кетіп отыр бұның телефоны сол ДВД-де алып қалады мен сен телефонды ертең қайтарып береміз деп өтірік алдап алып қап 20-сы күні телефонды таптық сенің жаңа қайтарып береміз дейді оның өзінде де сағат 20-сы күні 10-да барған ДВД-ға інім сендер орды соқтыңдар, соқтыңдар, ешқа жерге арызданған жоқпыз. Енді сендеріна өз атымызды неп қайтармайсыңдар, қайтарыңдар. Егер жақсылықпен қайтпаса, мен прокуратураға барам. Адамның құқық қорғау органына жазам дегенде, брат сен жазба, сен бүгін тауып береміз деп, мүнімді сөйтіп жылы нетіп жаңағы үйден жылы сөздерімен үйтіп қайтарып жібереді. Сол болмайды, мен сағат 6:30-да жұмыстан кетем. Осындай жағдай болды, орал бүгін ДВД-ға барып едім. Аналар енді қорққанынан өзі нетіп қалды деп сөйтіп деді. Соң сөйтіп әңгімесін аяқтап болған жоқ есік тоқылдады. Үш полиция қызметкері тұр сағат 6:30 кеш. Мен жұмыстан келген уақыт. Не болып қалды деп едім. Ініңіз қайда телефонын таптық. Жүр коробкасын алсын ініңіз. Бізбен бірге барып өтініш жазады деді. Мен інім сөйткенше болған жоқ ваннадан шығып еді. Ей Ерік өйткені танитындар. Ерік жүр сен телефоныңды таптық. Жаңағы сенің не өтінішін жазасың. Сосын кейін үйге әкеп тастаймыз деді. Содан бұны алып кеткен. Содан сағат 6:30-да кетті. Үйде тыпыршып отырамадым. Сағат 8 болды. Інім жоқ. 8-де кейін есіп ДВД-ға бардым. ДВД-ға барып інім қайда деп шырылдап сол жерде кім сөйтіп шыны керек ішінде шырылдап жылап мен інімді табыңдар деді. Не деген сұмдық бұл бір сағат ол бір екі сағат жазатын өтініш емес қой не деген сұмдық неге сіздер алдап отырсыз сөйтіп мен ана жерде еткенде полиция мені төрт жағымнан ұстап мен алып сыртқа қашадым лақтырып жіберді мен одан кейін мен содан кейін сөйтіп тұрғанда біреу шықты да сіздің фамилиясы кім ініңіз осындай оны Ильяс деген Ибрагимов тергеушісі сол тергеп жатыр сіздің ініңізді сағат 9-да звондап маған айтты ініңізді қамауға алдық мен айттым қалай аласыздар қамауға 272-нің екінші тармағы бойынша ініңіз істі болды деді сол күні оны қамаған 20-сы күні одан арман өлім шығып ұрып тастады інімді өлтіріп тұрып соққанын айтқан сен алдында 13 қаңтарда таяқ жегеннен сабақ алмапсың депті сен кімге жауап жасайын деп жүрсің сен ба бізге жауап жасайын деп жүрген деп інімді оңдырмай тағы сойып тастаған сойып тастағанда осы жолғы енді сотрясениесі бар екі гематома несінде бүйректегі асқынып өкпесіндегі су жиналып ол асқынып жатыр
Al kazanımın tek kanı mına jerge akip sol 22 suyun sansa ötü. Mına jerge o kisiler 24 nema tamam bergalatay ağıstırgan osu jerge. Al en bu jerde balanın kazı közü gana kalan basın zek kusatıp şaştarını alıp tastağın. Al endi bularga tek kana arı sot bolat sot bolganın gen usulovna beremiz deydi. Nege olar usulovna bered? Bermeydi eşkanday usulovna. Kerek emes bizge aqtı. Bizin inimizde inimiz bolmasın. O şerdegi kamalıp oturgan jastar kanşama. Kanşama adamdar sol bebit şerudun nesinde o, şıkkan adamdarın bärin zansız kamalıp otur. Solardın bärin şıgaru talap etemiz. Eşkanday usulovna da eşkanday olarga sonday ayıp takpasın. Taza sudan ak su sütten sütten ak sudan taza qıp şıgaruunu biz talap etemiz. Onun usulovna berdi degenen boldı o sudiyimisi bar adam degen bol esepteledi qoy. Ol erten gün Kazakstan'da eşkay yerde jumısqa alınmaydı qoy onun uje sudiyimisi bolganın keyin. Sonduktan biz bär kazak, bär kazaktın osu etegi jasqa tolgan analardın atınan, bärin atınan talap etemiz. Bizim azamattarımızdı, janağı men inilerimizdi, o şerde ağalarımız, kanşama biriudun kiyoyu asıravşısı, biriudun inisi, biriudun balası, erkimnin özünün jalgızın o şerge gidin algan adamdır, bär erikkenin kegen jok osunda. Sonduktan men aytarım, ol degen bu zansızlıkka jol bermeyimiz. Kazakta osu 30 yılga deyin ağzımızda kum tolıp aytpay kegemiz eşinar seni. Şıdadık bärine. Köndük 60 min zarpalat alıp oğan da könüp osu oğan könüp kelemiz. 60 minde kredit kada pater jaldap tıratın paterimizge de tölep. Şkim geçtenge arız aytkan jok biz. Al endi bu basınğandık bulardıkı. Sağ bunday kizmetkerlerdin bunday isine biz könülümüz tolmaydı. Bizge şetelden komisya gelsin. Eğer de özleri şeşe almay jatsa. Özlerin soğan şeşuge bastarı jetpey jatsa. Bizim jan aykayımızdı kim tındaydı? Künde uzu neden de kaldıq, şu jevden de kaldıq. Bizim uzu yukumuzda kaçtı şını gerek. Şkenimiz, ırın, jegenimiz, jelim boldı. Sol önümde uayımdayım dep, katı kaygıram dep, 27 bayınca 31 ota jasatıp çıktım men. Bir emes eki jerime jasatıp çıkan adamın, men kazı mını jübümde de alğan joqmın. Ağırsam da olsın aldına, inim üşünü gelip oturgan adamın. Men kalay közüm jaldıretip inimde jiberip koyamın. Ömürü ömür ışkay jerde istip olmağan adam. Sonduktan biz kazak atınan, kazak karapayım, kazaktın atınan talap etemiz. Kalibayev Erik Tursunbayulu, 1987 жылғы. Tokayev Mırza, biz sizden Kazakstan azamattarınan, azamatçalarının atınan ötünüp sürayımız. Bu üstün aqqarasın bizge zerttep janağday balalarımızın bärin isti kılmay, eşkanday janağı isti ayıp taqpay, bosatuun talap etemiz. Halkaralık uyumuna dayanan biz sonu sizlerden ötünüp sürayımız osıqan kırısıp bizden şaruamızdı aqqarasın ajıratıp öşerdegi jete almay jürgen koldarı nege şındıkka janağday adildikke jete almay jürgen adamdarga kömektesuünü sürayımız. Janay kayımızdı tındanızdır. Erkenin kelgen jok, biz ergüp jatkan eşkim jok. Jumısımızda kaldı şimdi gerek asır. Erkenin olu inin asıravşısı. Sonduktan sizlerden ötünemiz, kömektesinizdir. Canımız kınalıp kettir şimdi aytayık. Uykuda jok bizde hazır. Solun kıyıkı, oyundayımız, kaygıramız deyip özümüz ağırı bulduk. Енді жанымызды қинай бермесеңіздерші, көмектесеңіздерші, бұл не деген сұмдық мұны? Оның бәрін бабы бойынша тексереміз, одан кейін сот болады, сотта бұларға болмаса ең ақырсына условно беріледі, не деген сұмдық мынау? Сондықтан біз ондайға жол бермейміз. Аяғы егерде бұны шеше алмайтын болсаңыздар, бұл Қазақстан бағана Қазақстан адамдары жан жақтан бәрі бәріміз шетелге дейін барып баруымызға біз уже
барамыз уже. Өйткені сіз иә, сіздердің уже бізге уже ешқандай нелеріңіз, ешқандай ешқайсыларыңыз жауап беріп отырған жоқсыздар. Қазір кіріп атқан адвокаттың үстінен қысым түсіп атыр қазір. Адвокаттың өзі қазір қорғамай жүк теріс айналып атыр. Не адвокаттан жауап аламаймыз, не прокурорлардан жауап аламаймыз. Не мандыты ешкім дұрыс жауап бермейді. Сонда Тоқаев мырза, сіз беріңіз жауап. Келіңіз халықтың алдына шығыңыз. Талдықорғанда ең бірінші неде тұр, бірінші орында тұр осы қорлық зомбылықтан. Келіңіз халықтың алдына шығып, бізге енді осындай мән-жайын бәрін анықтап беріп, өзіңіз қатысып, осын өзіңіз нетуіңіз, нетуіңіз, сіз істі жүргізуіңіз талап етеміз.